неден бастап жатырсыздар ауруды емдеуді, ем шара жолдарын? Жалпы негізі енді бұл коронавирустың емі коронавирус толық зерттелмеген ауру болғандықтан бұның етиотропты дейміз, нақтылы сол вирусқа қарсы, коронавирусқа қарсы ем шара негізі жоқ, етиотропты ем жоқ. Бұның негізгі емі симптоматикалық терапия. Симптоматикалық терапия дегеніміз сол аурудың белгілерін, мысалы бас ауырған адам болса, қызуы жоғары көтерілген адам болса, мысалы қызуын түсіреміз деген сияқты. Жөтел болса, ол жөтелін тежеп қақырық сүретін заттармен. Егер олар бұл коронавируспен жаңағы осы пневмониямен ауырған адам асқынып, ол бірнеше күн жүріп келген болса, рентген диагностикасы жасалып, онда пневмония анықталған жағдайда оған жаңағы симптоматикалық терапия қолданады, антибактериальный препараттар, антикоагулянттар, антиагреганттар және қызуға қызуы түсіретін препараттар қолданады.